Павлодарда қаза тапқан полицейге қатысты тың деректері мәлім болды. Тәртіп сақшысын өлтірген күдікті бүгін қамауға алынып, кінәсін толық мойындады. 33 жастағы Жамбылы облысының тумасы учаскелік инспектор көмекшісін табелді қаруды тартып алу үшін өлтірдім деп отыр. Құқық қорғау органдары күдіктінің кісі өлтірген қаруы, ас пышағын және қан жұғып қалған киімін тауыпты. Бұл жөнінде облыстық ішкі істер департаменті басшысы Марат Қожаев баспасөз мәслихатында мәлімдеді. Күдіктіні ұстауға жергілікті тұрғындардың да көп көмегі тиген. Еске сала кетейік, оқиға кеше кешқұрым Усольский ықшам ауданында болған. Марқұмның денесі Павлодардағы нөмірі 15-ші полиция қосынынан табылды. Кеудесі мен мойнына бірнеше жерден пышақ салынған, ол ауыр жарақаттан жан тапсырған. 30 жастағы аға лейтенанттың артында кішкентай қызы қалды. Жаға ұстатар жағдайды өз көзіммен көрдім. Қанқақсап қалған полицей көмектесіңіздер деп айғайлады. Мен дереу жедел жәрдем шақырдым. Денесіне бірнеше пышақ жарақаты салынған. Одан кейін біз бүкіл гарнизонды көтеріп, қаланың шетінен ешкімді шығармай, бәрін қарап, автокөлікті қарап, бір-екі сағаттан кейін күдікті адамды ұстадық. Күдікті адам осы біздің Павлодар қаласының тұрғыны, жас жігіт, семьялы, өзінің де баласы бар. Біздің қызметкеріміздің де әйелімен кішкентай қызы қалды.